қатып қалған әбден сүртіп тазартып, желдеткіштің ішінде онша көп шаң жоқ екен, жай ғана шаңын шығарып тастадық. Радиаторын тазартып, термопастасын орнына жақтық. Қайтадан жинау процесі басталды. Бұл жерде көп те қиыншылық жоқ. Тек жұмыс істеген кезде батарейкасынан шешіп шығарып, ток көзінен айыруды ұмытпасаңыздар болды. Ары қарай кері байланыста жинау басталып кетті. Болттарын нағыз орнықты орнына бұрап, ноутбукты жинастырып даярлаймыз. Негізі кішкене жақсырақ қарасаңыз, әрбір басқыштарына ноутбукты өздеріңізде жөндеп аласыздар. Әбден болмаса сүртіп, дайындап клиентке программасын қоюға дайындаймыз. Ұнаса лайк басыңыздар, жазылыңыздар.